Алла қаласа, альбом, жеке альбомға барымша күшімді салып жатырмын және көпшілікке көптен бері уәде етіп келген бейнебаян. Иә, бұл уәде біздің ғана емес, Әлияның да есінде екен. Көптен бері уәде етіп, сіздердің арналарыңыз арқылы өтірікші Әлия болып, уәде көп беретін Әлия болып көрініп қалдым енді. Көптен бері деуге негіз бар. Сылқымның бұл уәдесі шамамен бір жасқа толып қалыпты. Уақыттың созылғаны, әннің таппағаны деп тағы бір айттым бір жерлерде. Сол ән менің ойымша міне табылды. Жақын арада Құдай қаласа бейнебаян сол әнге түсіріледі деп ойлаймын. Арнайы тапсырыспен жазылған туындыны Әлия өзінің жанына жақын жанға арнайды. Жоқ, сүйіктісіне емес, анасына. Сондықтан бейнеклипке анасын түсіруде орынды. Мен енді жалпы анамды түсірем бе деген бір ой келеді. Анам күтпеген жерден мүлдем ескертпегенмін. Ондай ән жазу үстінде екен айтпағанмын. Бірақ күнде алып мені деп тыңдаттым. Алайда жұлдызды ана әлі өз жауабын бермеді. Өйткені күтпеген жерден. Әрине анам кішкене таң қалды, толқыды ма енді білмеймін. Бір ойланып кетті бір жерлерінде тыңдап отырып. Қарсылық болмайтын шығар мүмкін. Мен анамның ойын әлі білмеймін. Әзірге барлығы сөз жүзінде. Сондықтан Әлиямен келесі жолы жоспарлар іске айналғанда кездесеміз.